Қайырлы күн, қадірлі телекөрермен. Бүгіннен береке, ертеңінен үлкен үміт күткен жайық елі, есенсіздер ме? Төлернаның тікелей эфирінде танымды сазды Күн Шуақ бағдарламасы эфир тізгінінде Күн Шуақ Жәми. Әдеттегідей сырға толы сұхбатымыздың алдында әуезді ән тыңдап алайық, арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын бастайды. Студиямыздың сыйлы меймандарымен таныс болыңыздар. Бисекенов Мирфат Талғатұлы, Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасы жастармен жұмыс бөлімінің басшысы. Қош келдіңіз. Және де біздің ортамызда Ибраев Ансар Ихсанұлы, Батыс Қазақстан облысы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының басшысы. Және де Жайық жастары, жастар лагерінің қатысушылары Әсем Қойшығылова, Жанаргүл Мәуленова, Гүлназ Ғадилжанова. Қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды арнап, Күн Шуақтың төрінен табылғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. 12 тамыз халықаралық жастар күні айтулы күнге орай өлкемізде түрлі мәдени спорттық шаралар өткізіліп жатыр. Ал енді осы кешенді өтіп жатқан шаралардың арасындағы ең ауқымдысы Жайық жастары фестивалі. Өзіңіз тоқтала өтсеңіз, тарқатып айтсаңыз біздің көрерменге. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Енді биыл халықаралық жастар күні аясында өңір басшысы Нариман Төреғалиұлының келісімімен екі апталық үлкен мәдени және спорттық жастарға арналған екі апталық іс-шара бекітілген болатын. Енді биылғы халықаралық жастар күнін тойлау бұрынғы жылғыдан айырмашылығы, енді өткен жылы біз үш күндік фестивальмен ұйымдастырған болатынбыз, ал биыл ерекшелік үлкен ол екі аптаға созылған жастарға арналған күнделікті үлкен-үлкен шаралар. Енді солардың бірі, енді кеше өзіңіз көрдіңіз, 1-3 тамыз күні Орал қаласында аудан жастарына, кеше енді бәріңізге мәлім, өңірімізде орын алған төтенше жағдай кезінде өзімізбен бірге бір қатарда тұрып, өзімізбен бірге қызмет атқарған ерікті волонтерларымыз бар. Соларға арналған 3 күндік лагеріміз өтті. Осы Орал қаласында ол лагерімізге әр ауданнан волонтерлар келіп қатысты. Қорытындысы бойынша ошана біз есеппен 120 үстінде аудан жастары келіп қатысып, ошана 3 күндік лагеріміз үлкен жоғары деңгейде өтті деп ойлаймыз. Енді сол лагеріміз 3 тамыз күні Таза Қазақстан акциясымен жалғасты. Таза Қазақстан акциямыз енді бізде Орал қаласы және әр ауданда бір уақытта басталды. Акциямыз облыс деңгейінде өтті. Енді Орал қаласында 3 мекенжайы бойынша өтті Таза Қазақстан акциясы. Сонымен қатар әр аудандарда өз жерінде үлкен-үлкен деңгейде кешегі әлеуметтік желіден мониторинг жасап қарап отыр. Әр аудан өз жерін аудан басшыларының қатысуымен және ауданның ошана белсенді жастарының қатысуымен үлкен деңгейде Таза Қазақстан акциясын ұйымдастырған болатын. Енді соны біз қорытындысы бойынша санап келгеніміз, облыс бойынша Таза Қазақстан акциясына қазір 1000 үстінде жастар қамтылған болатын Таза Қазақстан акциясымен. Енді Таза Қазақстан акциясы бүгін бізде енді 4 тамыз күні дүйсенбілік жастарға дүйсенбілік кеңес акциясы ұйымдастырады. Сонымен қатар осы акциямыз бізде бастаңғы білімдер додасы акция шарамен аудан жастарының қатысуымен осындай үлкен-үлкен шарамен жалғасатын болады. Және де енді біздің үлкен шарамыздың бірі 13 тамыз күні осы біз Орал қаласында аудан жастарының қатысуымен ошанда айтып кеткенде және біз қазір Алматы, Астана, Атырау, Ақтау, Атырау қаладан күтіп отырып үлкен командардың қатысуымен басқасы облыс әкімінің КТК ойыны өтеді, басқасын облыс әкім кубогы ұйымдастырады. Ол жерде енді ошана айтып кеткен үлкен-үлкен жоғары лигада ойнап жүрген командалар қатысады және де ол сайыстың бір ерекшелігі жоғары лигада ойнап жүрген балдармен біздің аудандық деңгейде ойнап жүрген балдар бір сайысқа түседі. Ол біздің аудандық КТК қозғалысына үлкен бір серпіліс деп білеміз. Ауданда жүрген жастарымыз ошан жоғары лигада ойнап жүрген балдармен бір сахнаға шығып бірге өнер көрсету біздің аудандық жастарымызға үлкен бір эмоция береді деген ойдамыз енді. Сонымен қатар енді біздің ең үлкен шараларымыз осы фестиваліміздің қорытындысы 10-11-12 тамыз күндері Жайық жастар фестивалі өтеді.
Енді ол фестиваль туралы қазір осы жерде біздің ұйымдастырушымыз отыр. Басты жастар ресурстық орталығын облыстық басшысы Ансарексанова өзі толықтай айта кетер. Енді биылғы біздің ерекшелігіміз осы, енді өткен жылы біз 3 күн тойласақ, биыл осы өңір жастарына арналған 2 апталық іс-шарамен өңір жастары да аудан жастарына бірдей шара ұйымдастырып жатыр. Жақсы, рахмет, Ансар Мырза, сіздің кезегін өзіңізге берейік. Ауқымды шара күтіліп отырған жастар фестивалі жайында өзіңіз толықтырып айтсаңыз. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Жалпы енді фестиваль бойынша айтатын болсақ, фестиваль біздерде былтыр облыс әкімінің қолдауымен ең бірінші бастау алған болатын. Былтыр барлық аудан, жаңағы қалалық ресурстық орталығы бар, барлығы командалар шығарып үлкен жаңағы фестивальді атап өткен болатынбыз. Енді биыл біздерде жаңа Мифат Талғатұлы айтып өтті, 2 аптаға жаңағы фестиваліміз созылып жатыр. Ол енді тек қанағы бұл жерде дейтін біздің мейрамды тойлау емес, тек қанағы бұл жерде жалпы аудандағы жастарымызды жаңағы спорт бағыты бойынша, білім бағыты, мәдениет бағыты бойынша барлығын жаңағы алға қарай жетелеу деп ойлаймыз. Енді фестиваль бойынша айтатын болсақ, қазір біздерде 12 аудан және де қалалық командалар қатысатын болады. Бұл жерде 10 тамыз күні бізде 19:00-де Қадыр орталығындағы амфитеатрда ашылуы өтетін болады. Жаңа айтып өтті, ең бірінші КТК ойындары өтеді, содан кейін жаңа фестивальдің ашылуы өтеді. 11 тамыз күні біздерде жаңағы қатысушыларымыз сайысқа түсетін болады. Ол жерде 13 аталым бойынша жаңағы спорт бағыты, мәдениет бағыты, білім бағыты бойынша жаңағындай үлкен сайыстар өтетін болады. Енді осы фестивальға жалпы 1000-нің үстінде қатысушы қатысады деп біз күтіп отырмыз. Әр жаңағы аудан, қалалықтан, барлық командалардан. Енді біздерде фестиваліміздің соңғы жаңағы өтетін күні ол 12 тамыз күні жабылуы жаңағы бізде саябақта өтетін болады. Бұл жерге республикамызға танымал әншілер жаңағы Байтанат, Еркеш, Қасен деген жаңағы әншілеріміз келіп, сол жерде фестиваліміздің жабылуында өнер көрсететін болады. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді Жайық жастары фестивалі ең ауқымды шара деп айтып жатырық. Соның негізінде біздің осы су тасқыны кезінде халықпен бірге болған ерікті жастарға арналған Жайық жастары лагерь өткен болатын. Сол тұрғыда да айта өтсеңіз. Енді өңірімізде болған жағдайды енді өздеріңіз білесіздер. Иә, су тасқыны кезінде жалпы облыс бойынша жастар үлкен жұмыс атқарды. Бұл жерде енді барлық аудандар келіп өздерінің қолұштарын берген болатын. Біздерде енді ең бірінші Қаратөбе ауданында басталды ғой, сол уақыттан бастап барлық аудандар сол жаққа барып көмектескендер бар, жаңағы ол қаламызға келіп көмектескендер бар. Енді лагерь, бұл жердегі лагердің мақсаты жаңағы сол кездегі аудандағы жастарымызды осы жаққа шақырып, сол жерде бір бірімен таныстырып, жаңағыдай интеллектуалды ойындар болды, ол жерде спорттық ойындар болды. Енді 3 күнге созылған жаңағы лагерьде енді үлкен бір әсер алып кетті деп ойлаймыз. Өйткені дейтін бізде былтыр негізі лагерь болу керек болды, онымен болмай қалды. Биыл енді сол лагерьді іске асырып үлкен бір жаңағыдай шаралармен біздер өткіздік. 3 күнге арнайы бекітілген жоспар бар шығар? 3 күнге арнайы енді жоспар. Ең бірінші күні олар жаңағы қатысушыларымыз барлық аудандар жаңағы келді. Осында бізде өзімізде волонтерларымыз қатысқан болатын. Сол жерде ең бірінші күні ашылуы болды лагердің. Содан кейін сол күні жаңағы облысымызға танымал жаңағы Назар Ауда театрының актері Самат Қабдиевпен және самбо күресінен әлем чемпионы Нұрбол Серіковпен жаңағы жастарымыз кездесіп, сол жерде сыр сұхбат жүргізген болатын. Енді лагердің екінші күні спорттық шара өткен болатын. Жаңағы футболдан жарыс өтті, интеллектуалдық ойындар өтті, көз өтті. Және де сол екінші күні өңір басшысымен, облыс әкімі Нариман Төреғалиұлымен жаңағы барлық жастармен кездесу өткен болады.
Жалпы лагердің басты артықшылығы деп атап өтейік. Біздің ауданнан келген жастардың бір-бірімен тығыз байланыста болу үшін аудан жастарын әртүрлі бір-бірімен араластырып топқа бөлдіңіздер. Әрине. Сол тұрғыда айта өтсеңіздер. Енді жалпы бұл жерде лагерде әр аудан келіп өздері тек қана өз командаларымен жүрген жоқ. Бұл жерде біздер барлық ауданнан, әр ауданнан, екі адамнан бір адамнан солай араластырып, солай сайыстарға солай түсірген болатынбыз. Енді бұл жерде мақсатымыз барлық жаңағы жастарымызды бір-бірімен жаңағындай таныстырып, бір-бірімен араластыру болатын. Жақсы, керемет. Ал енді осы лагерге белсене қатысқан біздің еріктілерімізге сөз кезегін берейік, алған әсерлері жайында білейік. Әсем? Қайырлы баршаңызға. Бірінші кезекке өзім туралы айта өтетін болсам, мен жоғары инженерлік технологиялық колледжін бағдарламамен қамтамасыз ету бойынша ендігі екінші курс студенті боламын. Қазақстан студенттер альянс корпоративтік қорының белсенді мүшесімін. Біздің қорымыз, біздің ұжымымыз әртүрлі шараларда белсенділік танытады, әртүрлі шаралар өткізіп тұрады. Айта кетсек, қайырымдылық шараларын және де спорттық шаралар, тимбилдингтер, белгілі кісілермен кездесулер, үлкен-үлкен аумақты шаралар секілді. Және де су тасқыны кезінде де біздің ұжымымыз өте белсенді жұмыс атқарған болатын, қауіп сейілгенше өзінің көмегін көрсеткен болатын. Осы орайда 1 мен 3 аралығында жайық жастар лагеріне бізге қатысқан болатынбыз. Жайық жастар лагеріне 12 ауданның жастары келді, және де біз секілді басқа ұжымдардың жастары да келіп қатысқан болатын. Бұл лагерден біз өте ерекше әсер алдық, себебі лагер тек қана демалыс ретінде ғана емес, сонымен қатар танымдық білім берді деп айтсам болады. Лагерде біз басқа ауданның жастарымен таныса отырып, бір ұжым бола жұмыс жасай алдық, бір команда құра алдық. Лагер өте қызықты өтті. Бірінші күннен бастап біз спорттық шаралар, командалық шараларға қатыстық. Бұл шаралар бізге өте жақсы әсер етті деп айта аламын. Және де аумағымызға белгілі танымал адамдармен кездесу өтті. Осы кездесуде жастар өз пікірлерін айтып, жастармен бірге ағаларымызға, аға буындарымызға өз ұсыныстарымызды айтып пікір алмасқан болатынбыз. Және де келесі күндерде лагер осындай қызықты өтті. Біз лагерге және де келесі күндері мобилография, қаржылық сауаттылық секілді әртүрлі курстар өтті. Осы курстар мысалы қазіргі кезде ақшалы сатылатын болса, біз осы лагерге жайық жастар лагерінің арқасында тегін сол курстардан білім алдық десем болады. Және де облысымыздың әкімі Нариман Төреғалиевпен кездесу өтті. Бұл кездесу бізге өте жақсы әсер етті. Кездесуге Нариман Төреғалиевтің айтқан білімімен жастар өз ұсыныстарын білдіріп, керемет кеш болды. Жақсы. Сіз үшін қандай жаңашылдықтар болды? Мен үшін 12 ауданның жастарымен танысу маған өте ерекше әсер етті. Осы және де лагерге бір ұсыныс болған болатын. Ендігі лагер жыл сайын әртүрлі аудандарда өтіп тұрса деген ұсыныс қозғалған болатын. Осындай лагер енді келесі жылдарда болады деген үміттемін. Жақсы, рахмет. Жанаргүл, сөз кезегін өзіңізге берейік, сіздің де әсер жайында білейік. Қайырлы күн барша қазақ елі. Өзімді таныстырып кетсем, облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығында қоғамдық бөлімде маман болып жұмыс жасаймын. Жастар күніне орай оздырылған жайық жастары жастар лагерінде бізде қатысушы болып барған болатынбыз. Өте керемет әсер сыйлады бізге. 3 күнге созылған лагер бізді тамаша мотивациялық әңгімелермен, спикерлармен, спорттық ойындармен таң қалдырған болатын. Аудан 12 ауданымыздан келген жалынды жастар біздерге жұмыс жасауға деген үлкен мотивация беріп кетті. Жалпы әр аудан сол басталған сәттен бастап бізді лагер өзінің имидждік футболкалармен, қойын дәптерлермен қарсылап алған болатын. Әдемі ашылу салтанаты өтті. Сол жерде әрбір ауданнан келген 5 қатысушыдан 4 команда құралып, үлкен команда жиналып, сол жерде бір үйдің баласындай әдемі лагер аталып өтілінген болатын. Жалпы лагер маған әдемі көңіл күй, жұмыс жасауға деген үлкен мотивация, жаңа идеялар сыйлады. Әрбір шара ұйымдастырылған өзіндік бір
түртіп алатындай керемет ақпараттар берді. Қаржылық сауаттылық, журналистика, мобилография секілді үлкен-үлкен семинарлар өтілген болатын. Сол жерде біздерге ешкім бере бермейтін ақпараттар берілген болатын. Одан қала спорттық ойындар өткізілген болатын. Ол жерде де жастар әрине таласып тармаспай, барлығы бірігіп, бір үйдің баласында әдемі ойын көрсетті. Жалпы, одан кейін облыс әкімімен кездесу болды. Сол жерде де біздерге жастарға өздерінің ұсыныстарын білдіріп, алға қойған болашақ жоспарларымыз туралы үлкен мәселелер талқыланған болатын. Ұйымдастырушы командаға осындай әдемі үш күнге созылған лагерь ұйымдастырғанына үлкен алғыс білдіреміз. Үлкен рахмет. Жақсы, рахмет. Гүлназ Нұрманқызы, өзіңіздің лагерьден алған әсеріңізді білмес бұрын Ақжайық ауданындағы жастардың тасқын кезіндегі белсенділігі туралы айтсаңыз. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Мен Ақжайық аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының маманы боламын. Есімім Гүлназ. Жалпы осы көктемде екі айға созылған біздің тасқын, өңірімізде болған төтенше жағдай барлығымызды алаңдатты десек те болады. Соның бірі Жайық өзенінің бойында орналасқан енді Ақжайық ауданына да әсер етті. Бұл төтенше жағдай кезінде енді жастарымыздың, ауыл тұрғындарымыздың, ауданымыздың барлық тұрғындардың белсенділігін, ұйымшылдығын көрсетті. Кішкентай баладан енді үлкен кісілерге дейін барлығы осы тасқын кезінде бір жұдырықта жұмылып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығар, барлығы түгел атсалысты. Төтенше жағдайды осы біз жастардың белсенділігімен, ұйымшылдығымен, елім жерім деген адамдардың осы көмегімен солай атқарып шықтық, солай алып шықтық десек те болады. Енді жалпы осы төтенше жағдай кезінде көмектескен жастарымызға бұл лагерь бізде өте керемет мүмкіндік болды, демалыс сыйлады десек те болады. Және бұл лагерь туралы толық айтпас бұрын ең алдымен сөзімді алғыстан бастағым келеді. Осындай керемет лагерь ұйымдастырып, бізге демалыс сыйлаған үшін, барлық жағдайымыз жасаған үшін ең бірінші ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Аудан жастары атынан үш күн керемет жаңа білімге, жаңа таныстықтарға толы болды. Басқа ауданнан келген жастармен толық танысып, бірге араласып, достық, ынтымақтастық құрдық. Енді бізде көбіне облысымызда өтетін спартакиадаларда, интеллектуалдық сайыстарда біз үнемі бәсекелес болып келіп, жаңағы бәсекелесті көрсетіп кететін біз. Осы лагерь біздің бір-бірімізге толықтай ашылуымызға, танысып, барлығымен білісіп, аудандар туралы толық ақпарат алуымызға, басқа жерлерде тануымызға көп жаңағы өзінің көмегін тегізді. Және осы лагерь барысында өткен болашақ толқыс интеллектуалды алаңында өзіміздің осы жастардың тарапынан осындай лагерьді келесі жылдары алдағы уақытта әрбір ауданда ұйымдастырсақ деген өте керемет ұсыныс түсті. Ол яғни сол тағы да осындай лагерь арқылы осы өңіріміздің жастарының белсенділігімен ұйымшылдылығын арттыруға және одан бөлек сол барған лагерь ұйымдастырылған ауданның тарихымен таныс болуға, сол жақты зерттеуге енді әр ауданнан, әр жақтан түрлі батырлар, ұлы тұлғалар шыққан, солармен толығырақ таныс болуға өте керемет мүмкіндік деп есептейміз. Жалпы өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған, барлық жағдайымыз толық жасалды, барлық нәрсемен түгел қамтамасыз етті. Спортта да, спорттық сайыстар да болды, жаңағы оқыту, түрлі семинарлар болды, одан бөлек интеллектуалды сайыстар болды. Өте керемет әсер алдық. Енді бір ғана тілек осы алдағы уақытта осындай лагерьлер, осы тарапты шаралар өз жалғасын таба берсе деген тілегіміз бар. Жақсы, түрлі кездесулер, интеллектуалдық ойындар оздырылды, біздің өлкедегі көшбасшы жастармен кездесу өткізілді, тәжірибе алмастыңыздар. Ал енді өздеріңізге бір алып кететін тәжірибе жинаған боларсыздар, сол туралы айтсаңыз. Өте үлкен тәжірибе болды, жаңа идеялар, жаңа көптеген жаңағы тың ақпараттар білдік, өзімізге де түртіп алдық, аудан жастарына да осындай шара ұйымдастыру керек екен деген сияқты өзімізге біраз нәрсе түртіп алдық. Енді
жалпы семинарлар бізде оқыту тренингтері, біз жаңағы үнемі осы мүмкін болған жағдайда сұрайтын біз мобилография, қаржылық сауаттылық туралы курстар өткізілсе, біздерге оқытулар болса деген сияқты. Енді осы жаңағы алған білімімізден кейін, өзіміз сол курстарға қатысқаннан кейін, соны өзіміздің аудан жастарына қаладан шақыртып, әдейі соларға көңіл бөліп, ұйымдастыру туралы бір нақты бір шешімге келдік. Алдағы уақытта бұйырса осы лагерден алған тәжірибемізді одан сайын өзіміз ары қарай толықтырып, ауданымызда жоғары деңгейде өткіземіз деген сеніміміз бар. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді осы лагер барысында біздің облыс әкімі Нариман Төреғалиев пен өлкенің жастары кездесу өткізді. Жалпы қандай мәселе қозғалды, жастарды не толғандырады, сол турасында айтып өтсеңіз, Ирфат Талғатұлы. Енді бұл жерде айта кететін ақпарат, осы біз жай жастар фестивалін тойлағанда, ошан алдыңғы сұхбатында айтқандай, біз өткен жылы тойлағанда осы Нариман Төреғалиұлы белсенді жастармен де кездескен болатын. Сол өткен жылы кездескен кезде Нариман Төреғалиұлы өзі жастардың алдында үлкен-үлкен мәселелерді талқылап, өз жастарға үлкен уәде берген болатын. Енді осы биылғы жастармен кездесуінде сол уәдесін қорытындылап, сол қандай жұмыстар атқарды, ең бастысы қандай жұмыс, қандай нәтижеге қол жеткіздік, басты кездесудің мақсаты осы болған. Өткен кездесуде біз өңір жастары, қазір жастардың арасында өзекті мәселелердің бірі, осы жастардың тұрғын үй проблемасы сол болған. Сол кезде енді өңіріміздің жастарымыз сол жерде осы мәселені қозғап, өңір басшысының алдына осындай бір көмек сұраған болатын жастарға тұрғын үй мәселесін бір қолдауса екен деген. Енді осы кезде бүгін биылғы кездесуде соның қорытындысы ретінде биыл енді бәріңізге мәлім, биыл жайық жастар тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асырған болатын. Енді ол бағдарлама биыл өңірімізде тұңғыш рет жүзеге асырып жатқан пилоттық жоба ретінде жүрді. Осы өңір басшысы осы жобаға жастардың алдында өзі берген уәдесін орындау мақсатында жергілікті бюджеттен 600 миллион қаражат бөлініп, биыл енді осы бағдарлама аясында енді бүгінгі таңда қазір 40 отбасы баспаналы болды. Ол енді үлкен мақсатқа қол жеткіздік деген ойдамыз. Енді бұл бағдарлама біз өңірімізде тұңғыш рет жүзеге асып жатыр. Бұл пилоттық бағдарлама, енді бұл жерде шыны керек біздер ұйымдастырушы ретінде өзімізден бір кішкене кемшіліктер болған болар. Енді жүзеге асу барысында. Енді келесі жылға осы Нариман Төреғалиұлы биыл кездескенде жастарға осыны қорытындылап, 40 жас отбасына баспана болған ақпаратын жеткізіп, және де сол жерде жаңағыдай ең бірінші тұңғыш осы баспанадың кілтін алған жас отбасыға Нариман Төреғалиұлы өз қолынан үйдің кілтін табыстаған болатын. Енді сондай мәселелердің бәрі енді осыны айтып кеткен өткен жылы кездескенде үш үлкен мәселеге талқыланды. Осыны бірінші тұрғын үй бағдарлама баспана проблемасы. Екінші осыны біздің өңіріміздің жас ақындары өздері ұсыныс білдірген Нариман Төреғалиұлына осыны жас ақындарға өзінің жазба жинағы екенін шығарайық осы өңірдің деп. Сол мәселе болды. Сосын үшінші осыны біздің өңірімізде креативті индустрия дамыту. Осыны өзіміздің жас жергілікті жас жұлдыздарымыз бар. Соларға қолдау көрсету, осы жергілікті именно осы өзіміздің Орал қаламызда неге шағын сериалда, веб-сериалда түсірейік, осы кино түсірейік өзіміздің өңірде деген осындай ұсыныстар болатын. Осы айтып кеткен, биыл енді қорытындылап осы үш мәселені талқыладық. Біріншісі осы 40 отбасына баспана сыйласақ, екінші мәселе бұйырса осы тамыз айында батыс қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасының қолдауымен жас арқында жинағы тұсаукесуі болады. Соған осы бұйы Әділет Орынбасаров деген теректі аудан газетінің бас редакторы өзі келіп, сол жерде алғысын білдірді Нариман Төреғалиұлына, және де осы тұсаукесуіне шақырып кеткен болатын. Енді үшінші мәселе өзіміздің креативті индустрияны дамыту мәселесі бойынша. Ал енді ол мәселе бойынша біздің өзіміздің баршаңызға танымал өзіміздің бауырларымыз бар. Елжан Самат деген Карантина продакшн студиясының жігіттері. Солар өздері жаңағыдай өткен жылы тәуелсіздік ұрпақтар грантына қатысып, сол грантты ұтып алып, біздің өңірде именно Оралда екі веб сериал түсірген болатын YouTube каналында.
веб-сериалдан там үлкен деңгейде көрсетілім жинады. Сол бойынша ошан қортындап, енді биылғыға ошана веб-сериалды емес, енді үлкен кино түсірек деген ұсыныс білдірді. Сол енді Нариман Төрегалиұлы ошан қортындысын, ошан үш өзі берген уәдесіне қол жеткізіп, енді келесі жылға тағы өзіне мақсат қойып, ошанадай тұрғын үй бағдарламасы пилоттық жоба болсын 600 миллион қажет болса, келесі жылға сол 600 миллион 2 миллиардқа шейін өсіреміз. Ол 2 миллиард деген ошан қазіргі бағдарламамен санайтын болсақ, 130-140 жас отбасы баспаналы болады деген. Енді ол біздің Орал өңіріне, Батыс Қазақстанға үлкен дәреже деп білемін өзім. Жастарға керемет мүмкіндік, осындай жастарға арналған бағдарламалық үй алу, баспана алу деген керемет хабарлама деп білем жастарға. Өзге де біздің жастарымызды қандай бағыттағы сұрақтар толғандырады екен? Енді содан бөлек, енді ошан Нариман Төрегалиұлының алдында біздің жастарымыз өзен келшіға өзен сұрақтарын қойып, ошан өзен мәселені талқылады. Енді солардың бірі, енді кеше өзіңіз көрдіңіз, өңірімізде төтенше жағдай кезінде біздің өңіріміздің барлық жастары бас қосып, бір отбасының балдары құсап қызмет атқарып, сонда үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сол кезде енді осы біздің жастарымыздың бәрін басын қосатын, жастарымыздың бос уақытын тиімді ұйымдастыратын бір мемлекет тарапынан бір ұйым керек деп, сол жерде ошан бір жастардың атынан ұсыныс білдіріп, Нариман Төрегалиұлы өзі қолдап, келесі жылға жастар мемлекет тарапынан, ошан біздің облыс әкімдігі тарапынан жастарға арналған жастар басқармасын ашып берем деп өз уәдесін берді келесі жылға. Ол енді біздің жастарға үлкен қолдау деп білеміз енді. Осындай үлкен мәселелер талқыланған болатын. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді осы бір жайық жастары лагеріне әр ауданның көшбасшылары, облыс орталығының мен деген белді жастары қатысты, топтық бәсеке тартысты өтті, дегенмен үздіктер анықталды ғой. Кімдер белсенді болды, сол туралы айта өтсеңіз, аңсармыз. Енді лагерге жаңа айтып өттік қой, барлық аудандар келді, барлық аудандар жақсы қатысты. Соның ішінде қазір біздерге енді ерекше көзге түскен Бөкейорда аудасы ауданынан деп айтуға болады. Сол жердегі әріптесіміз жаңағындай командасымен жақсы бір белсенділік танытты. Енді әр ауданда өзінің жалпы енді сол жерде тек қанағы су тасқыны кезіндегі волонтерлар емес, барлығы белсенді жаңағы жастарды алып келді ғой сол жерге. Енді бәрі бір-біріне өткен, ешкімді енді оның ішінен сен тұр мен атайын дейтін мықтылар ғой, ешкімді ажыратып сен деп айта алмаймыз енді. Бірақ та жалпы осы енді бір аудандардың ішінде бір ерекше бір көзге түскен Бөкейорда ауданы деп айта аламыз. Бұл жерде бір айта кететін жай, өткен жылғы біздің фестиваліміздің, биылғы жылғы фестиваліміздің бір айырмашылығы, біз өткен жылы аудандарға бір талап қойған болатынбыз. Ауданнан ошана белсенді жастар, ошана мықты спортшыларды әкелмеңдер деген. Біз ауданда жүрген, ошана аудан деңгейінде жүрген балаларды әкеліп келіп, соларды қатыстыңдар. Тек қана бізде барлық шараға бір ошана жұлдызды жастар, не болмаса ошана атақты спортсмендер қатыса бермесін деген талап болған өткен жылы. Енді сол фестивальдің қорытындысы бойынша өткен жылдың біздің ошана өзіміз ауданның әріптестерімен биыл соны алып, ауданы барлық жастар қатысып көрейікші деп сондай ұсыныс жасағасын. Биыл енді ошана Ансар Ихсанұлы айтқандай, биыл фестивалімізді аштық, соғандықтан биыл ауданның мықтылары келді ошан біздің лагерімізге, және де ертеңгі үш күндік фестивалімізді ауданның ең мықты мен деген жастарын күтудеміз. Мына жерде үлкен сайыс болады деген ойдамыз. Бұл шектеу болған болатын, енді жаңағы әлем чемпионатында үлкен жаңағы осы Батыс Қазақстан облысында спортта құрамада жүрген жаңағы спортшыларымызды, сондай үлкен дәрежедегі спортшыларымызды қатыстырмау жөнінде біздер былтыр сондай талап қойған болатынбыз. Ал биыл ешқандай жаңағы шектеулік болмайды. Бұл жерде әлем чемпионы да қатыса алады, жаңағы үлкен дәрежедегі спортшылар да. Ең бастысы әр аудан өзінің жаңағы несі үшін келіп жаңағы сайысқа түсетін болады. Жақсы, керемет, рахмет. Өзіміздің Париж болады биыл. Қымбатты көрермен, Күн шуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқанын еске саламыз. Бүгінгі студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлеріне хабарласа аласыздар. Мазмұнды сұхбатымызды әуезді әннен кейін жалғастырамыз. Телеарна қосулы болсын.
Қымбатты көрермен, тікелей эфирдегі сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз дәл қазір жастар фестивалі турасында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Ал енді осы жастар фестивалінің тағы да қандай артықшылықтары болады, сол туралы айта өтсеңіз. Біздің қатысушыларымыз қандай бағыт бойынша сынға түседі? Енді бұл фестиваліміз басты бағыттары ошана мәдениет, ғылым, өнер саласында сайысқа түсетін болады. Енді бұл фестиваліміздің бір ерекшелігі бағана атап кеткенде, бұл ешқандай қатысушыларға және де ұйымдастырушылар тарапынан ешқандай шектеу болмайды. Ауданынан ең мықтылары келетін күтудеміз. Енді бұл фестиваліміздің бір үлкен мотивациясы деп білеміз, ол сияқы қоры. Фестиваліміздің жалпы сияқы қоры бұл 2 300 000 теңгені құрап отыр. Осы жеңімпаздарына арналған. Енді өткен жылы біздер фестивальдің қорытындысы бойынша аудандарымыз және қала жастарының қатысуының арасында өткен үздігі жаңа қала аудан жастары үздігі болып атанған. Енді бұл енді сол басқа аудандардан да сондай белсенділікті күтеміз енді бұл. Және де осы сияқы қоры туралы айта кетсек, бұл осы фестивальдің сияқы қоры 2 300 000 теңге болатын болса, осы 10-шы күні біз батыс қазақстан облысы әкімі кубогы КТК ойыны күтілуде, ол жерде де үлкен сияқы қоры күтілуде, осы аудан жастарына арналған 1 600 000 теңгедей, ол жерде де енді осы атап кеттік, осы тек қана біздің ауданымыздың жастары емес, және өзге өңірдің жоғары лигада ойнап жүрген КТК ойын құрамаларын күтеміз. Сонымен бірге біздің аудандық жастарымыз бірге сайысқа түсетін болады. Бұл біздің аудан жастарына үлкен бір мотивация деп білеміз. Сонымен қатар қорытынды кеште тәуелсіздік ұрпақтар грантының иегерлері анықталады ғой. Иә, бұйыр сайында бізде 12 тамыз күні қалалық мәдениет және демалыс саябағында үлкен қорытынды кеш жоспарланып отыр. Ол жерде Ансар әріптесім айтқандай, үлкен Астана қаласынан республикалық деңгейде жүрген жұлдыздарымыз күтілуде, Байтанат, Еркеш Хасен деген сияқты. Сол жерде енді өңір басшысы және біз Астанадан қазір министрліктен қонақтар күтудеміз шарамызға қорытынды кешке. Енді биыл енді осы қорытынды кешімізбен бірге сол жерде өңірімізде биыл енді екінші жүзеге асып жатқан тәуелсіздік ұрпақтары гранты жүзеге асып жатыр жобасы. Сол жоба енді өткен жылы бізде 10 қатысушы 500 000 теңгеден ұтып алған болатын. Енді биыл сол өңір басшының қолдауымен әр жеңімпазға 1 миллион теңгеден табысталатын болады. Енді тәуелсіздік ұрпақтарымыз өзіміздің атап кеткендей 5 бағыт бойынша жүзеге асып жатыр. Мәдениет, спорт, ғылым, білім, IT саласы. Осы әр бағытта өзіміздің облысымыздың жастары өзінің жобаларын тапсырған болатын. Бүгінгі таңда біз енді бұйырса осы 1-2 күнде жобаның қорытындысы шығады. Қазіргі таңда 100-дің үстінде өтінім келіп түскен болатын осы тәуелсіздік ұрпақтары грантына. Енді сол 12 тамыз күні сол Open Air шарасында тәуелсіздік ұрпақтары грантын өңір басшысы өз қолынан табыстайтын болады бұйырса. Жақсы, керемет. Халықаралық жастар күнін қазірден бастап тойлап жатырмыз. Керемет шаралар жоспарланып жатыр. Ал енді жастар, өздеріңіздің қатарластарыңызға, әріптестеріңізге айтар ақ тілектеріңіз болса. Әсем. Осы келе жатқан жастар күнімен барша жастарды құттықтаймын. Еліміздің болашағы бұл біздер, яғни жастар. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп айтып кеткен, Мағжан атамыз айтып кеткен жастар осы біз болсақ деп тілеймін. Жастар қазіргі кезде жанып тұрған жаңа идеяларға толы, дәл осындай қарқында тек алға қарай баса берейік деген тілек тілеймін. Жақсы, рахмет. Жанаргүл Теймұрқызы. Алдағы келе жатырған жастар күнін барша еріктілерді, жастарды шын жүрегіммен құттықтаймын. Жасап жатырған жұмыстарыңызға табыс тілейміз, өрлей беріңіздер, өсе беріңіздер. Елдің болашағы біз сияқты жастардың, сіздердің қолдарыңызда. Сол себепті барша Қазақстандың жастары алға деп тілек айтамын. Жақсы, рахмет, Гүлназ.
Еліміздегі ең басты қозғаушы күш ол бізде қазіргі жастар, кезіндегі мағжан бабаларымыз енген жастар. Осы жастарға айтарымыз, тек қана белсенді болсаңыздар, сіздерге деген қолдау барлық жерден өте көп. Белсенді болуға, елімізді сүйеуге, осындай жаңағы қоғамдық түрлі шараларға қатысуға барлығына жастарды, өзімнің қатарластарымды шақырамын. Тек қана еліміз үшін, еліміздің алға дамуы үшін бірлесе жұмыс жасайық. Келе жатырған жастар күні құтты болсын. Жақсы, керемет, рахмет. WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен хабарламаларды оқи өтейін. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы жақсы тақырып айтылып жатыр екен. Лагерь өте жоғары деңгейде өтті. Ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жаңашылдықтардың барлығын көз көрді. Алла разы болсын сіздерге деп біздің көрермендер ақ тілегін арнапты. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы фестивальге қызу дайындық жүріп жатыр. Алдағы уақытта фестивальге қатысушылардың барлығына сәттілік тілеймін. Жастар күні құтты болсын деп біздің көрермендер өздеріңізге алғысын білдіріп, ақ тілегін арнап жатыр екен. Осындай керемет тілектердің легіне біз де қосыламыз. Шақыртуымызды қабыл алып, төрімізден табылып, әдемі сұхбат құрғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыста жемісті болыңыздар. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмәм. Шуақты күндерде жолыққанша.